Sizlerime kımbatlı katılımcılar, yani bugünkü iş çaramızın armayı konakları. Sizlerine yüzleşimizin sebebi Akındar Aytısı Baykau arka bolup otur. Baykau 494 Öner Ottok Madeni Ağartuşluk Jobası ayasında ötkizilude. Baykau'dan maksatı Aytısı, Kazak halkının ottok kondoluğu retinde dariktev, Baha jetpes madeni mıramızı şişendik öner arkayı tanıtu, balalarda ұлттық рух пен отансүйгіштік өз халқына салт-дәстүріне деген құрмет білдіруге тәрбиелеу дарынды шығармашыл жастарды қолда болып отыр. Айта кетері, Ақындар айтысы байқауы мұндай кең көлемде елімізде алғаш рет өткізіліп тұр. Бұл ауқымды республикалық акция еліміздегі барлық білім беру ұйымында біріктіруге бағытталған және білім алушылардың Қазақ халқының тарихы мен мәдениетіне деген қызығушылығын арттырып, ақындар дәстүрін жалғастыруға ынталандыру және бұл бастаманы балалар шығармашылық үйі де қолдайды. Бүгін қара сөздің жауһарлары ақындармен сұхбат ретінде біз сіздермен Жітіқара қаласының ақыны Әділбекқызы Балғын ханымен және Дарын домбыра студияларының тәрбиешілерімен кездесіп отырмыз. Және өнерлерінің үзіндісін тамашалаймыз. Біздің тәрбиешілерге өзіңізді таныстырып, қысқаша мағлұмат айта отырсаңыз. Ең алдымен баршаңызға қайырлы күн. Менің толық аты-жөнім Апасхан Балғын-Әлібекқызы. Негізінде Түркістан облысы Жетісай қаласында дүниеге келгенмін. Қазір жастарды кадрлық қамтамасыз ету бойынша осы Жітіқара аудандық мәдениет үйінде және тілдер дамыту орталығында жұмыс жасаймын. Сізді көріп отырғаныма өте қуаныштымын. Рахмет сізге. Қаламыздың ақыны ретінде сізге қояр бірнеше сұрағымыз бар. Сұрақ қоюға рұқсат етіңіз. Сіз ақындық жолына қалай келдіңіз? Біздің ақындық жолымыз негізі мектеп кезінен басталды. Дәл өздеріңіз сияқты мектеп іргесінде жүрген оқушыларды біздің аудан бөлімінің орталығында жинап бәрімізге айтсын болатын хабарланды. Ол негізі мемлекеттік бағдарлама бойынша сол кездегі біздің білім беру орталығымыздың бастығы Қойлыбаев дейтін кісі болды. Сол кісі ауыл-ауылдарды аралап жүріп осындай жас дарындарды тауып бізді осы алғаш рет айтыс сахнасына алып шыққан болатын. Мен осы айтыс сахнасына алғаш рет сол мектеп кезінде шамамен 10-11 сыныпта шыққан болатынмын. Ал оған дейін тек қана жазба поэзиямен айналысқан. Қазақ ақындарының ішінде кімді үлгі тұтар едіңіз? Мен негізі осы Арқалық қаласындағы Ыбырай Алтынсарин атындағы мемлекеттік педагогикалық институтының түлегімін. Ол жерде бізде өздеріңізге мәлім белгілі Айбек Екпайұлы Айбек Қалиев жұмыс жасайды, біздің деканымыз болды. Ең алдымен осы арқа жеріне келетін кезде үлгі тұтқан осы айтыс ақындарының ішінде мен бір өзіме жақын көрген ақындардың бірі осы Айбек ағамыз болатын. Ақын болу үшін не қажет және қандай қасиеттер болу керек деп есептейсіз? Бәрімізге мәлім Мұхтар әуезовтің ақындық дегеннің өзі кез келгенге қона бермейтін бір қасиет екенін атап өте келе айтыс дегеніміз сөздің барымтасы деп келтіреді. Айтыскер ақынның бойында айтыстың синкретті өнер екенін есепке ала отырып түрліше қасиеттер болу керек. Ол өзін өзі ұстауы, дауыс ырғағы деген сияқты. Болмаса біздің келешегіміз бен болашағымызды анық сипаттай алатын дара сөздері болу керек. Және де өз елінің тарихын білуі, өзінің елінің тарихын жырға қосып айта алуы қажет деп сенемін. Рахмет. Тағы бір соңғы сұрағымыз. Сізге өнерден басқа не қызықтырады? Жалпы өнер адамы әртүрлі жан жақты болып келеді, бірақ тек қана өнерден басқа мені көбінесе мына табиғи орындардың суретін түсірген живопис қызықтырады. Сізге қолқа салғыңыз келіп отыр, бір өлең оқып берсеңіз болады. Енді өлеңді оқып берейін. Көбелегінің қанаты сынған, сезімі сөнген ләйлімін, құшағы суып қабырғалардың ұсағы қалды қайғының. Теріп жеп оны тең білді ау өмір өтіп барады доңғылап, қарсыласым кім қақпасын ардың соққыдан қалай қорғамақ. Бұрыннан аяқ жүрек бөлмесі жетеп барады тұмәрі, түнек түрмеге кірері келесі сүйген үшін кінәлі. Жазаса ауыр күрмеуге келмес, жасауға болмас келістім мекен жайына махаббатымның. Хат жазып тұршы мен үшін. Хат жазып тұршы сағынғанымда, сұрақсыз, үтір, нүктесіз, жанарымызда жалын барында, бәрін баян да бүкпесіз. Алайда менің қимайтынымды, қинайтынымды білмесін, ол емес сенің ұнайтынымды ұғынып қойып жүрмесін. Айтыстың түрлерін атаңыз?
Айтыстың түрлері жалпы біздің сахнаға шығып жүргеніміз ол сүрі айтыс. Негізі айтыста айтыстың түрлері өте көп. Сүрі айтыс, түрі айтыс, бәдік айтыс, жар-жар айтыс деген сияқты. Оны өздеріңіз арнайы айтыс деген оқулықтан көріп, біліп, ол туралы мағлұмат алуларыңызға болады. Ешқандай сынақтардан сүрінбей, осы өнер ордасының үлескен кемеңгер азамат атанушасы болуларын тілеймін. Рахмет, бүгінгі осы іс-шарамыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.